Елордада Астана Пиано Пэшн халықаралық классикалық музыка фестивалі басталды. Мұнда фортепиано аспабын шебер меңгерген әлемнің үздік өнерпаздары жиналды. Олардың ішінде Ресейдің халық артисі Денис Мацуев, Астана Пиано Пэшн сыйлығының лауреаты Симон Каракулиди мен қазақстандық музыканттар да бар. Дәл қазір әріптесім Жасын Біркенов Астана опера театрынан тікелей байланысқа шығып, шара туралы толығырақ баяндауға дайын. Жасын, қайырлы кеш, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш, Мақпал, қайырлы кеш, қазақ елі. Астана Пиано Пэшн, халықаралық классикалық музыка фестивалі осымен 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Енді міне қарасаңыздар, енді міне сәлден соң басталады, қазір көрермендер залға қарай ағылып кіріп кетіп бара жатыр. Жалпы көрермендердің қарасы қалың. Мұнда ине шаншарға орын жоқ, лық толы зал. Жалпы бұл фестивальге қатысуға 28 мемлекеттен өтініш келіп түсті. Бас аяғы 130-дан астам жас пианист қатысты іріктеу кезеңіне. Олардың ішінен озық 30 бала іріктеліп алынды. Осылайша нәтижесінде алғаш рет жартылай финалға 13 мемлекеттің өкілі қатысады. Олардың өнерін әділ қазылар бағалайтын болады. Қазылар алқасының құрметті төрағасы, Ресейдің халық әртісі, байқаудың жалпы көркемді жетекшісі Денис Мацуев, бұдан бөлек Варшавадағы Фредерик Шопен атындағы музыкалық университетінің профессоры Петр Палечный бар, ал ақштан Станислав Юденич, Ұлыбританиядан Ванесса Латарш, бұл белгілі әлемнің белгілі пианисі. Ресейден Валерий Писецкий, Швециядан Мартин Энгестрем, және Қазақстан атынан Төлеген Мұхамеджанов Мырза қазылар алқасында отыр. Бұл кісіні бәріміз енді білеміз. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлық иегері. Осы кісілер міне 4 күн бойы осы байқауға қатысатын жас пианистердің өнерін бағалайтын болады. Жалпы биыл байқаудың жалпы жүлде қоры 60,000 ақш доллары. Бірінші орын алғандар 4,000-10,000 ақш долларына дейін сыйақы алатын болады. Бұдан бөлек олардың ұстаздары да 1,000 доллар көлемінде сыйақы алады. Сондай ақ Астана әкімінің және Денис Мацуевтің арнайы сыйлықтарды өз жеңімпаздарын күтуде. Бұдан бөлек қазақ композиторларының шығармаларын үздік орындағаны үшін және де интернет дауыс беру арқылы көрерменнің көзайымына айналған өнерпаздар да марапатсыз қалмайды. Жалпы фестивальдің аясында Ванесса Латарш, Петр Палечный және Станислав Юденич сынды әлемнің үздік педагогтарының шығармашылық сағаттар өтетті жоспарланып отыр. Бүгін басталған шара сәуірдің 20-сына дейін жалғас 28-сіне дейін жалғасатын болып, кешіріңіз әрия, сәуірдің 28-сіне дейін жалғасатын болып, сондықтан да құлақ құрышын қандыратын әсіп әнге қанық боламыз десеңіздер, мархабат, Астана опера театрына келіңіздер, есік сіздер үшін айқара ашық, көріңіздер. Мақпал, әзірге менде бар ақпарат осы. Егер де эфирден кейін қолыңыз бос болатын болса, бұл шығармашылық кешті бірге тамашалап қайтайық. Әзірге сөз кезегі өзіңізде. Әлбетте, рахмет, Жасын. Естеріңізге сала кетейін, Астана Пиано Пэшн фестиваліне бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Жасын Біркенов.